Армысыздар, эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Жазира Исаева, сурд аудармада Айгүл Жұмашқызы. Алдымен аңдатпа. Ақсу зауыты қант қайнату маусымына дайындық үстінде. Кәсіпорын үздіксіз қызылша қабылдап жатыр. Бүгінге 165 мың тонна шикізат түсіпті. Қарты бар ел, қазыналы ел. Бүгін Талдықорған қаласында елмен жер дамуына тілекші белсенді қарттар марапатталды. Дін білгенге қасиет, білмегенге қасірет. Талдықорғанда экстремистік ағымға қатысы бар азамат ұсталды. Ақсу қант зауыты қызылша қабылдап жатыр. Кәсіпорынға Жетісу облысы ғана емес, көрші Жамбыл өңірінен де тәтті түбір әкеп жатқандар бар. Бүгінге зауыт аумағында 165 мың тонна шикізат жатыр. Ал кезек күткен көліктер керуені толассыз. Елдана Серікбайқызы барып қайтты. Зауыт маңайында ұзын сонар кезек, қант қызылшасы тиелген көліктер көп. Кезекте тез жылжып жатыр. Өз кезегін күтіп отырғандардың бірі Жомарт Бейсенбай. 900 шақырымды артқа тастап, 2 күн жол жүріп, Жамбыл облысынан келіпті. Байзақ ауылындағы Айсұлу шаруа қожалығында жиналған 100 тонна тәтті түбірді жеткізді. 4 машина 25 тоннадан 100 тонна қылша тиеп келдік осында. Кеше түнде келген болатынбыз. Заводтың уақытысы аяқталуына байланысты кіре алмай қалдық. Сол себепті қазір очеретіміз келді. Енді кіріп жатырмыз. Ешқандай жолда қиыншылықтар болған жоқ. Ешқандай төгілген жоқ. Қылша төбесін бекітіп, бүгін төгіп, ертең шығамыз Алла қаласа жолға. Бірінші рет келіп отырмыз. Осында биыл бастадық қылшаны. Біз тасуды бұған дейін басқа заттар таситынбыз. Айдар Бекішіп те 2 күннен бері зауыт маңайында жүр. Кеше 126 тонна қант қызылшасын өткізген. Бүгін тағы 75 тонна шикізат өнімін әкеліпті. Былтыр 10 гектар жерге қызылша тұқымын сепкен еді, биыл алқабын ұлғайтыпты. Әр гектарынан 60 тоннаға дейін өнім алған. Заманауи технология дейді ғой, солармен жұмыс істеп, шамамыз келгенше артығымен алып жатырмыз. Өнім тәуба, биыл жақсы. Былтырғыдан қарағанда биыл кішкене көбірек заттар қолданып, технологияны сонымен көбейтіп жатырмыз. Биылғы таңда сеп алып дейміз ғой, соны жүргізіп, биылдыққа келесі жылға ұлғайтсақ па деп отырмыз. Тағы да мөлшерімен 50 гектар шамасына қазір қызылша дәнін дақылын себеміз деп отырмыз. Қазір көксу қант зауыты уақытша тоқтауына байланысты ескелді, көксу, қаратал, кербұлақ ауданы мен текелі қаласының шаруалары ақсу қант зауытына тасымалдауға мәжбүр. Осы орайда зауыт басшылығы шаруалардың жол шығынын өтеп беруге міндетті. Биылғы жылға қойған мақсатымыз 15 теңгеден қабылдап жатырмыз қант түбірін. Және де жаңа 25 теңгесін субсидированный ақша беріледі, 40 теңге болады. Және зауытына өзінің атынан 60 километрге дейін, шақырымға дейін 1 теңге береміз. 90-дан жоғары 3 теңге беріп жатырмыз. Бірақ бүгінгі таңда Алакөл ауданы, Ескелді ауданы, Көксу және Қарат аудандарына 5 теңгеде белгіленді. Жамбыл облысына 3 теңгеде белгіленді. Жол шығындарын сол мөлшерде төлеп береміз. Ақсу қант зауытының қабылдау пунктінде қар баласы күніне тәтті түбір тиелген 300-ден аса автокөлік келіп жатыр. Олардан 7,5 тоннаға дейін қант қызылшасы түседі. Жалпы зауыт аумағында 165 мың тонна тәтті түбір бар. Ал алып кәсіпорын 2-3 күнде іске қосылуы тиіс. Елдана Серікбайқызы, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Ақсу ауданынан. Қаражат уақытылы бөлінбеген соң құрылыс сапасы төмендеп бағасы артады. Бүгін мәжіліс депутаты Жетісу облысында құрылыс аяқсыз қалған әлеуметтік нысандарға байланысты алаңдаушылық білдірді. Болат Керімбектің айтуынша облыс орталығы Талдықорғанда тұрғындар сапалы медициналық көмек алуға зәру болып отыр. Өйткені 500 адамды қабылдауға арналған жаңа мекеменің құрылысы басталып орта тұсына келген кезде тоқтап қалған. Салдарынан балтырсыздап бауыр ауырған 5 шағын ауданның тұрғындары шахар орталығына баруға мәжбүр. Аталған емхана 112 мың адамға қызмет көрсететінін ескерсек, сапалы қызмет алу түгілі азаматтар кезегі жеткеніне қуанат, дейді депутат. Одан бөлек Лепс ауылындағы құны 2,9 миллиард теңге болатын 250 балаға арналған жатақханасы бар спорттық сауықтыру кешені тағы бар. Нысанның құрылысы аяқталып қалған. Бірақ уақытылы ел игілігіне өтпейді. Неге десеңіз, елді мекенде ауыз су проблемасы бар. Ол шешілмей спорттық кешені жарамсыз болып тұр. Сондықтан депутат бір ғана облыс емес, тегіс ел бойынша бар проблемаға қатысты ойын білдіріп, үкімет басшысына қатаң бақылауға алуын сұрады. Әрине, мұндайда құрылыстың сапасы төмендейді, бағасы қымбаттайды. Біз бір істі бастасақ, оны соңына дейін жеткізуге тиіспіз. Қаржыландыру да солай болуы қажет. Құрметті Олжас Абайұлы, жоғарыда айтылғандарды ескере отырып, сізден
президенттің Жетісу облысына жұмыс сапары аясында берген тапсырмалардың және партияның сайлауалды бағдарламасының орындалуын қатаң бақылауға алуды және аталған жобаларға қаражат бөлуде көмек көрсетуіңізді сұраймын. Құрметпен Аманат партиясы фракциясының депутаттары Керімбек, Қожасбаев, Әшімжанов. Дәрігерлер дабыл қағат. Қазақстанда күн сайын жатыр мойны обырына қатысты 5 дерек тіркеліп, екі әйел қатерлі ісіктен айығалмай көз жұмуда. Қауіпті кеселді тудырушы негізгі фактор адам папиллома вирусы. Алдын алудың жалғыз сенімді жолы вакцинация. Облысымызда аталған вирусқа қарсы екпе егу науқаны басталды. Енді 11 мен 13 жас аралығындағы қыздар жоспарлы тәртіппен вакцинацияланады. Бұл екпе қыз баланың ата-анасы келісім берген соң ғана салынады. Облысымызда 11 жастан асқан қыздарға адам папилломасы вирусына қарсы екпе егу науқаны басталды. Дәрігерлердің айтуынша, жеткіншектер жоспарлы тәртіппен вакцинацияланады. Сондай-ақ 12-13 жастағы қыздарды да иммундау жұмыстары жүргізіледі. Осылайша мамандар нәзік жандыларды жатыр мойны обырынан сақтауды көздеп отыр. Бүгінгі таңда Қазақстан Республикасында ұлттық жаңағы вакцинация егу күнтізбесіне адам папилломасына қарсы вакцинация жүргізу енгізілді. Оның ішінде жаңағы 11 жастан 13 жастағы қыздарға егу жұмыстарын бастап жатырмыз. Біздің Талдықорған қаласы бойынша бүгінгі күні 11 жастағы қыздар арасында 105 бала, 12-ден 13 жас аралығында 135 балаға жаңағы егу жұмыстары жүргізілді. Өзіміз айта кететін болсақ, жатыр мойны обыры деген дүниежүз бойынша 95%-ға тіркеліп жатыр. Оның ішінде көптеген әйелдер арасында Қазақстанда алатын болсақ, мысалы жылына 1600 әйел ауыратын болса, соның 500-дейі жаңағы өлім жітімге әкеліп жатқанын есептік жүйеде көріп отырмыз. Екпе қыз баланың ата-анасы келісім берген соң ғана салынады. Алдымен жеткіншекті дәрігер толықтай тексереді. Қарсы көрсеткіштер болмаса вакцина егіледі. Содан кейін 30 минут бойы ақ халаттылардың бақылауында болады. Бұдан бөлек 3 күн бойы медицина қызметкері жасөспірімнің дене қызуын өлшеп қарап отырады. Адам папилломасы вирусы жайында жаңағы айта кететін болсақ, мен енді осы мектепте, Абай атындағы Талдықорған қаласы бірінші мектебінде балаларым оқиды. Уже екі баламды екпе ектірдік. Енді барлық ата-аналарды шақырамын, екпе қауіпсіз. Мен екі балаға екпе ектірдім, бүгін мұны екіншісіне ектіреміз. Кішкентай қызымдікі жақсы, өте жақсы деңгейде өтті. Енді өзімнің, тек енді өз басыма келетін болсам, енді өзімнің оқушыларым, ой, балаларыма дендері сау болғанын қалайым, сол себептен келістім екпеге. Барлықтарыңызда келіссе деп ойлаймын, енді ата-аналар өз оқушыларын, жаңа өз балашығаларын ойлайтын барлық ата-ана еш кедергісіз сенеді деп ойлаймын. Айта кету керек, өңір бойынша бүгінгі күнге 11 жастағы 104, 12-13 жастағы 135 қыз бала егілді. Мамандар екпе алудан бас тартпауды сұрайды. Ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол іздеуге шақырады. Сырқаттанған жағдайда дәрігерлердің көмегіне жүгінген абзал. Профилина Құттыбек, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы. Трансплантация өмір ұзартуға мүмкіндік. Елімізде 4000 адам ағза ауыстыру кезегінде тұр. Оның деніне бүйрек керек. Одан кейінгі орында бауыр, өкпе және жүрегі жарамсыздар тұр. Жетісу облысында да бұл тізім үлкен. 78 адамға жаңа бүйрек қажет, оның 4-теуі бала. Бұл туралы денсаулық сақтау саласының мамандары баспасөз брифингінде айтты. Брифинг барысында қазіргі медицинаның жетістіктері мен осы саланың адам өмірін құтқарудағы рөлі түсіндірілді. Елімізде соңғы 12 жылда 2379 адамның ағзасы ауыстырылды. Оның 85% тірі донорлар көмегімен қатарға қосылды. 15%-на қажетті орган қайтыс болған донорлардан алынды. Айта кетейік, еліміздің әр азаматы ағзасын алуға алдын ала келісім беріп, немесе бас тарта алады. Бұл жүйе азаматтарға өз таңдауын ерікті түрде жасап, оны ресми тіркеуге мүмкіндік береді. Қазіргі таңда біздің Қазақстанда өте үлкен ауқымды жұмыс атқарылып жатыр. Бұл өлі донорды, сол өлі донорды дамыту үшін бұл жөнінде жақын арада біз Астана қаласына республикациялық координационный центрге барып үлкен мәселелер көтерілді. Осы жөнінде үлкен заң жобасы қабылданып, соны мәслихатқа ұсынып жатыр. Если ол заң енгізілетін болса, соған байланысты келешекте Қазақстанда осы өлі донор дейді, өлі донор деген ол смерть мозга қойылған кезде, мидың өліміне байланысты қойылған кезде осы трансплантация мәселесі жоғары деңгейге көтеріледі.
Без бюрек әкелер көбейді. Туған балаларына көмек беруден жалтаратындар көп. Өңірде мүлдем алимент төлемейтін әкелердің саны 1200-ден асты. Бүгін облыстық иман мешітінде әйел бұрынғы болғанымен бала бұрынғы болмайды. Өз балаңды ұмытпай алимент төле атты тақырыпта кездесу семинар өтті. Кездесу барысында алимент төлемей өз ұрпағынан қашып жүрген безбүйрек әкелер жайлы жамағатқа түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Жиынға Жетісу облысының әділет департаментінің өкілдері, өңір имамдары мен тұрғындары қатысып, бұл проблеманы шешу жолдары туралы пікір алмасты. Әкелердің жауапкершілігі балалардың құқықтары мен заңды талаптарын орындау қажеттілігі туралы сөз болды. Қоғамда түрлі адамдар бар, түрлі мәліметтер алып жатыр. Сондықтан біздің айтпағымыз отбасы әлбетте бұзылмасын, бірақ бұзылған жағдайда балалары сол ата-анаға, әсіресе әкеге аманат. Қалай болғанда да сол балаларына қарау, соларды өсіру, солар кәмелетке жеткенше соларды жеткізу әрбір әкеге міндет. Жыл сайын отбасын құрушылар санымен қатар олардың ажырасу деректері де өсуде. Соның салдарынан қоғамда алимент төлемей өз ұрпағынан қашып жүрген әкелер саны көп. Мәселен, Жетісу облысы бойынша 8000-нан аса алимент өндірісі бар. Ал оның ішінде мүлдем алимент төлемейтіндер саны 1200-ден асты. Борышкерлердің бір бөлігі материалдық жағдай бола тұра алимент төлеуден жалтарса, енді бірі тұрақты табысы мен мүлкінің болмауына байланысты алимент төлей алмаған. Бос жүрген әкелері уақытында төлеу үшін жұмысқа кіргізіп отырмыз. Сондай нелер болып отыр, жұмыс шаралары өткізіп отырмыз. Сонымен қатар сол төлемей жүрген әкелерінде мысалға олардың да барлық сот орындаушының тарапынан түгел толықтай нелерін бұғаттап, әрекеттерін бәрін сот орындаушының әрекетін толығымен жасап, әкімшілік жауапкершілікке тартылып отқан адамдар, азаматтар да бар. Айта кетейік, былтыр Жетісу облысында алимент төлей алмай жүрген 163 азамат жұмысқа орналасқан. Жұмыс таба алмай жүргендерді алдымен жұмыспен қамту орталығына тіркейді. Кейін түрлі жұмыс ұсынады. Егер борышкер ешбір ұсынысты қабылдамаса, онда сот орындаушылар оларға шара қолдануға мәжбүр. Заңға сәйкес азаматтың үстінен қылмыстық іс қозғау немесе әкімшілік жауапкершілікке тарту туралы ұсыныс жіберіледі. Нұрай Базархан, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда экстремистік қозғалысқа, атап айтқанда салафит ағымына қатысы бар деген күдікпен 33 жастағы ер адам ұсталды. Арнайы операцияны экстремизмге қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлері Арлан жедел тобымен бірлесіп жүргізді. Ер адам ұсталған кезде жиналмалы пышақпен айбат шегіп қатты қарсыласты, бірақ құқық қорғау органдары оны тез залалсыздандырды. Күдіктінің тұрғылықты жерін тінту барысында салмағы шамамен 6 грамм болатын мефедрон пакеті табылды. Қазіргі уақытта күдікті қамау алынды. Полицейлер ұстау кезінде пышақпен қарсылық көрсеткен қылмыскерді залалсыздандырды. Оның пәтерін тінту кезінде салмағы 6 грамм болатын мефедрон есірткі заттар табылды. Күдікті қамауға алынды, тергеу жалғасуда. Жылыту маусымы жүріп жатыр. Төтенше жағдайлар қызметі үшін өрт қауіпсіздігін арттырар, алдын алу шараларын белсенді жүргізер шақ. Жыл басынан облыс аумағында 16 өрт тіркеліпті. Денінде дәл осы өрт қауіпсіздігіне салғырт қарау себеп. Жылыту маусымында қауіпсіздік шараларын сақтау өте маңызды. 15 тамыздан бастап облыс аумағында өрт қауіпсіздік айлығы басталды. Сондықтан әлеуметтік осал топтағы үйлерге арналып, улы газды анықтайтын 500-ден астам датчик сатып алынды. Бүгінде 400-ден аса қондырғы орнатылды. Ол тұрғын үйлерде улы газдың әсерінен болатын улану жағдайларының алдын алады. Яғни дер кезінде дабыл қағып, адамдарды қауіпті аймақтан эвакуациялауға мүмкіндік береді. Жылыту маусымында адам өлімін және денсаулығына зардап келуін алу мақсатында қазіргі таңда төтенше жағдайлар департаменті жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп жеке тұрғын үй секторында әлеуметтік тұрғыда аз қамтылған отбасыларға иісті газ және түтін датчиктерін орнату жұмыстарымен айналысып жатыр. Қазіргі кезде ол қажеттілік саны биылғы жылға 858 датчикті құрайды, соның қазір 400-ден астамы сатып алынып орнатылды және осы жұмыстар жалғасын табуда. Жыл сайын өрт санының 70-80% жеке тұрғын үй секторында орын алады, оның 65%-на жуығы жылыту маусымында болады. Төтеншеліктердің мәліметі бойынша облысымызда жыл басынан бері 304 өрт оқиғасы болған, ал биылғы жылыту маусымы басталғаннан бері 16 өрт оқиғасы тіркеліп отыр.
Облысымыз бойынша 130 мыңнан астам жеке тұрғын үй тіркелген. Қазіргі уақытта 42 мыңнан астам жеке тұрғын үй араланып, өрт қауіпсіздігі бойынша жылыту маусымында қалай сақтау керек екен, мұржаны қалай тазалау керек екен, және де пештің қауіпсіздігі туралы нұсқамалар жүргізілді. Сонымен қатар облысымызда 5787 әлеуметтік осал топтағы отбасылар тіркелген болатын. Сол отбасылар толықтай 100% қамтылып, қазіргі таңда қайта аралау жұмыстары жүргізілуде. Тілсіз жау көп жағдайда қауіпсіздік ережелерінің бұзылуынан туындайды. Сондықтан өртке қарсы қызмет мамандары тұрғындарды пеш жағу және электрлі қыздыру құралдарын пайдалану кезінде барынша сақ болуды сұрайды. Айжан Бауыржанқызы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Бүгін таңертең Түркияның шығысында 6 балдық жер сілкінісі тіркелді. Ал әлемде мұнай бағасы арзандады. Кезек жаһан жаңалықтарында. Еуропалық жер орта теңізі сейсмологиялық орталығы Түркияның шығысында магнитудасы 6 балдық жер сілкінісін тіркеді. Жер сілкінісі дүниежүзілік үйлестірілген уақытпен таңғы 7:46-да Малатия қаласынан шығысқа қарай 44 шақырым жерде орын алды. Тереңдігі 10 шақырым, әзірге құрбандар мен қирандылар туралы ақпарат жоқ. НТВ телеарнасының хабарлауынша дүмпулер Малатия, Диярбакыр және Элязык провинцияларында байқалды. Ішкі істер министрі Али Ерликая әлеуметтік парақшасында мамандардың залал мөлшерін бағалауға кіріскен хабарлады. Еске сала кетейік, 2023 жылдың 6 ақпанында Түркияның Кахраманмараш провинциясында 7.7 және 7.6 магнитудалы жер сілкінісі 9 сағаттық интервалмен тіркелген. Сейсмикалық толқын салдарынан 53 мыңнан астам адам қаза тауып, 107 мың адам жарақат алған. Мұнай бағасы арзандады. Брент мұнай фьючерстерінің барелі $74 төмендеп, 3% арзандады. West Texas Intermediate маркалы мұнай фьючерстерінің бағасы 4% төмендеп, бареліне $70 шықты. Мұнайдың екі маркасының да арзандауына таяу шығыстағы қақтығыстар әсер етті. Бұған дейін америкалық The Washington Post басылымы Израиль Ираннан кек қайтару үшін мұнай нысандарына зиян тигізбей, тек әскери нысандарды мақсат ететінін мәлімдеген. Сонымен қатар мұнай экспорттаушы елдер ұйымы болашақта шикі затқа сұраныстың төмендейтіні туралы жорамал жасады. Бұл да мұнайдың арзандауына ықпал етпек. Ұлыбританиялық ғалымдар Антарктида түбегіндегі өсімдіктер жамылғысының 35 жылда 10 есе ұлғайғанын анықтады. Бұл деректер спутниктік суреттерді пайлана отырып жүргізілген жаңа зерттеу барысында алынған. Нәтижелері Nature Geoscience журналында жарияланды. Спутниктік деректермен зерттеу 1986-2021 жылдар аралығында жүргізілді. Зерттеу нәтижесінде Антарктида түбегіндегі өсімдіктер жамылғысының алаңы 1986 жылы 1 шаршы километрден аз болса, 2021 жылы шамамен 12 шаршы километрге жеткен анықталды. 2016 жылдан 2021 жылға дейін көгалдандыру алаңының өсуі жылына 0,4 шаршы километрден асты. Бұл орташа көрсеткіштен 30%-ға жоғары. Жаһан жаңалықтарын ғаламтор желісіне дайындаған Жұлдызай Маратқызы, Жетісу телеарнасы. Өмір жырын шерте білген Сайын аға бүгін классик жазушы, әңгіме жанрының хас шебері Сайын Мұратбековтің туған күні. Атаулы күнге орай Талдықорғандағы Сайын Мұратбеков атындағы нөмірі 9-шы орта мектепте қабырғалы қаламгердің құрметіне арналған шығармашылық кеш өтті. Жазушының алғашқы шығармалары 50-ші жылдардың аяғында жариялана бастаған. Ол жабайы алма, ауыл оты, дос іздеп жүрмін сияқты еңбектерімен қазақ көркемсөз өнерінің қорын байытты. Ал бір ғана Жусан есі повесі оқырманға ой салып қана қоймай, ұлттың руханиятын қайта жаңғыртты. Оның шығармалары әлемнің бірнеше тілінде аударылып, ұлы даланың ұлағатын жер жүзіне әйгілетті. Сондай-ақ ол тек жазушы емес, қоғам қайраткері, Қазақстан Компартиясы орталық комитетінде жауапты қызмет атқарды. Өмірге өшпес мұра қалдырған, әсіресе балалар жүрегінен орын таба білген адам деп білемін. Өзім Сайын ағаның алдында біз қарыздармыз, оның борыштарымыз. Мен осы мектептің атағы берілгеннен кейін біз жылда осы 15-ші қазан күнін дәстүрге айналдырып, әдеби іс-шара өткізіп отырмыз. Шара аясында оқушылар дәстүрге арналған Сайын аға атты хорды орындады. Әсем ән қонақтарға ұмытылмас әсер сыйлады. Сондай-ақ олар жабайы алма повесінен көрініс көрсетіп, Сұрапыл соғыс тұсындағы қазақ балаларының тағдырын елестетті. Жолың жеңісті болсын, еліңе аман есен, жеңіспен орал.
Шығармашылық кешке жазушының туған інісі мен қарындасы қатысты. Олар Сайын Мұратбековтің еңбектері мен өмірлік қиындықтары сондай-ақ жеңістері жайлы естеліктерін айтты. Бұл оқушылардың оның шығармашылығына тереңірек бойлауға, жазушының тұлғасын түсінуге мүмкіндік берді. Жерде көрініс көрсетті бір аталарымыз баяғы бата берген. Сол кезде есімізге түсіп, жас кезіміздегі ойымызға есімізге түсірді. Бірге өскен, бірге жүрген уақытта. Енді Сайын ағамыздың еңбегін бәрін бағалағанға, осын білгенге, мектептің ұжымына тағы да бір рет қайталап айтамын. Үлкен алғыс. Шығармашылық кеш соңында мектеп әкімшілігі іс шараға белсене қатысқан мұғалімдер мен оқушыларды марапаттады. Айта кетейік, номер 9-шы орта мектепке Сайын Мұратбековтің аты берілгеніне биыл 3 жыл болды. Нұрай Базархан, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы. Қарты бар елдің қазынасы бар. Қаламызда 26 мыңға жуық зейнет жасындағы азамат тұрады. Талай жыл өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуына елеулі үлес қосқан жандар. Ел ардақтылары қоғам өміріне әлі де белсенді араласып жүр. Олар өмірлік тәжірибелермен бөлісу мақсатында жастармен жиі кездеседі. Сол үшін де қала басшысы аға буынға өз алғысын айтты. Еркін форматта өткен басқосуда қариялар өз ойларын, ұсыныс пікірлерін де білдірді. Шара соңында Ернат Бәзіл ардагерлерге құрмет көрсетіп, алғыс хат пен марапаттады. Ардагерлер деген адамдар үлкен өмір жолынан өткен азаматтар, азаматшалар. Елім, жерім деп көп маңдай терін төкті. Енді осындай жағдайда, қазіргі жағдайда мемлекетіміз өркенде өсіп келе жатқан жағдайда біз қарттарымызды қадірлемесек онда қандай ұрпақ болдық? Бұны бір ай көлемінде үндеу тастап бүткіл мекемелерге қаланың бизнес структуралары бар, бос учреждениялар бар, соның бәріне жаңа үндеу тастағанбыз. Осы бір айдың ішінде қарттарымызды, ақсақалдарымызды қадірлейік. Талдықорғанда мың бала байқауының облыстық кезең өтті. Бұл сайысқа тек өзге ұлт өкілдері қатысады. Елімізде тұратын этностардың мемлекеттік тілді меңгеруіне мүмкіндік беретін жобаның бірі. Республикалық мәдени ағартушылық жоба қазақ тілін насихаттай отырып, ұлттық мәдениетімізді дәріптеуге бағытталған. Қазақтың 1001 мақалын жаттап, 101 жұмбағын шешіп, дәстүрлі әндерді әуелете шырқаған қатысушылармен тілшіміз тілдесіп қайтты. Ағерке деп ән салып жиналғандарды тамсандырған қыздың аты Яна Адамова. Ұлты орыс, қазақ тіліне деген қызығушылығы бала кезінен басталыпты. 6-шы сыныпқа дейін орыс тілінде білім алып, ары қарай оқуын мемлекеттік тілде жалғастырған, бүгінде Қанабек Байсейітов атындағы Саз колледжінің бірінші курс студенті. Қара домбыраны жанына серік еткен Янаның ән қоржынында қазақтың біршама халық әні бар. Мен қазақ тілінде өте қатты ұнайды маған. Маған домбыра ұнайды. Менде репертуарда 10 ән бар. Ақырке, Боз бала, Ақсеса, Біздің жақта, сосын Мариям, және де басқалар. Осы мың бала конкурсына мен бірінші рет қатысып отқан жоқпын. Мен өз-өзімді көрсету үшін келдім. Байқау үш номинация бойынша өтті. Алғашқысы «Жарқыра жастарын» деп аталады. Мұнда қатысушылар жүрегінен шыққан жалынды жырларын жұртшылыққа паш етеді. Ақындар ел бірлігі, тіл, болашақ туралы өздері жазған шығармаларын оқып сынға түседі. Екіншісі музыкалық байқау. Үміткерлер қазақ тілінде ән шырқайды. Ал үшінші кезең көркем сөз оқу. Мен бұл жарысқа дайындалу барысында Әлияр Жансүгіровтің өлеңдерін оқыған болатын. Ағынды менің ақсуым өлеңін жаттаған. Ағынды менің ақсуым, арқырап әлі ағарсың, ақиланған ашумен, ақтарда асқар сабасын, тастар буын, шапшуын, қарасаң қайран қаласың, жалғыз жазғы бір кеште, жағаладым жағасын. Негізгі мақсаты, бізде тұратын этностардың, соның ішіндегі жас ұрпақтың, біздің ана тілімізде сөйлеуі, қазақтың құрып салт дәстүрін жетік білуі сол арқылы, қазақ ұлт өкілдерімен өте жаңағы бірлік береке ынтымақта мәдениетті білімдерін бірге жетілдіру аясында өтетін байқау. Жалпы Жетісу облысында 70-тен аса өзге ұлт өкілі тұрады.
Сайысқа өңіріміздегі аудан қаладан 25-ке жуық үміткер қатысты. Олар қазақ ақын жазушыларының шығармашылығымен жақын таныс екенін көрсетті. Ұлттық мәдениет пен әдебиетке қызығатын ұл-қыздар мұнымен тоқтамақ емес, облыстық кезеңнен оза шапқандар алдағы уақытта республикалық сында өңір намысын қорғамақ. Ернұр Медет, Жеңіс Әбдірешев, Жетісу арнасы, Талдықорған. Бүгінгі әріптестеріміз әзірлеген ақпараттар легі осы. Амандықпен жүздескенше.